Семей полигоны жүрекке жазылмастай жара салды. Тұтас халықтың санасын сілкінтті. Көрген азапты ақындарымыз шығармаға, киногерлеріміз кино желісіне, сазгерлеріміз әңге арқау етті. Әйтпесе Бекежан Тілегенов «Қара жел» романын жазар меді. Роза Мұқанова «Ләйләнің зарын» кітапқа басып, Сатыбалды Нарымбетов «Қыз жылаған» фильмін түсірмес пе еді. Роза Рымбаева «Заманай» әнін шырқамас па еді. Ұлдарыңның қайда кеткен құрығы, қыздарыңның қайда кеткен бұрымы, мейірімге зарықтырған заманай, туған жердің ылайландау тұнығы. Сай сүйегінде сырқыратар ән. Осы ән шырқалса, көз жасына ерік бермейтін, егілмейтін ел жоқ. Сөзін Ұлықбек Есдәулет, сазын Төлеген Мұхамеджанов жазған бұл әннің жалпы тарихы қалай еді? Ақынның өз аузынан естейік. Аптагезе студиясы Өскеменде жүрген Ұлықбек Есдәулетпен байланысқа шығады. Ұлықбек аға, ассалаумағалейкум. Бұл әннің шығу тарихы қалай еді? Уалейкум ассалам. Ядролық жарылыстардың зардабынан қазақтың даласы мен елі есен кіреген сонау 80-ші жылдардың аяғында халықтың қаны ағарып, аты жоқ аурулар көбейіп, мынау бір белгісіз қазалар өлімдердің апат болып келіп жатқан тұсында Семей Невада қозғалысын құрып, аттан салып, біздің атқа мініп, белсеніп, топ жарып, Олжас Сүлейменов жазушылар одағынан шыққан кезде, мен оның бір орынбасары ретінде, жастар жөніндегі мына бір көмекшісі ретінде, мен де сол үлкен қозғалыстың сапынан, қатарынан табылдым. Сол кезде, сол біздің Семей Невада қозғалысына ән ұран боларлық әнді қажет болды. Ал енді ол менің өзіме тапсырылғандықтан, мен оның сөзін жазуды мойныма алып, әнін іздеген кезде алыстан емес, соның композиторы өзімізбен бірге жүрген, сол қозғалыста жүрген, көп әнді бірге шығарған қаламдасым, қатарласым Төлеген Мұхамеджановтан табылды. Төлегеннің бір мынау менің домбыраға шығарған әнім еді деген әнін тыңдап келіп бір түнде мен оған Заманай деген атпен сөз жазып бердім. Ал халық қалай қабылдап еді сол кезде? Алматыдағы үлкен қазіргі республика сарайындағы акцияда да бүкіл халықтың қолында осы әннің сөзі болды. Сол ән мынау сол замандағы үкіметтің тыйым салуына қарамастан орындалып кетті. Халық өзі айтып кетті. Енді мына жүректен шыққан ән жүрекке жетеді деген бар. Бұл әнді жапон халқы өз тілдеріне тәржімалап орындап жүр екен. Жапон елшілігі ана бір жылы маған бір келісім шарт ұсынды. Ол да осы Заманай әнін жапон және ағылшын тілдерінде диске етіп шығаруға келісім сұраған екен. Мен оған келісім бердім. Жапон және ағылшын тіліндегі дискі, оның орындаушы Жапонның біздің Роза сияқты әнші қызымыз. Тамака. Қызы Тамака деген аруы Жапонның осыны орындайды. Сонсын кейін бұл Жапонияның бүкіл халық орындайтын караокесіне кірген ән. Жапондар бұны өз әндері ретінде караоке арқылы да айта береді. Түсінікті. Рахмет, Ұлықбек аға. Әрқашанда табысты болыңыз. Рахмет. Тілектеспін.